Астанадан Жаңөзенге сәлем. Астана қаласы әкімдігінің музыкалық жас көрермен театры Жаңөзен қаласына гастрольдік сапармен келді. Театр ұжымы бірнеше күн бойы Жаңөзенді көрерменге қойылымдар ұсынып, сценарий жазу, актерлік шеберлік, тіл мәдениеті секілді дәріс өткізді. Театр ұжымы Абай Тоғжан, Шәмші, Қоштасқым келмейді, Гауһартас шығармаларын көпшілік назарына ұсынды. Айта кетейік, театр 2020 жылы құрылған. Бүгінде шығармашылық ұжымда 70-ке жуық жас маман қызмет атқарады. Жаңөзен бағзы кезеңдерден бастап осы топырақ, осы өлке небір таланттарға, небір рухани тұлғаларға толы өлке, сондықтан осы өлкедегі біздің үлкен өнер сапарымызға әртістер үлкен тыңғылықты дайындықпен шықты. Жаңөзенді көрермендерден себебі жиі хабар аламыз біздер, бізге келсеңіздер, өнер көрсетсеңіздер деп, сондықтан осы Астанадан арнайы Жаңөзенге осылай ат басып баруымыздың себебі ең бірінші кезекте осындай бір шығармашылық әріптестікті орнату, қалыптастыру. Сондықтан меніңше көрермендер осы күндері біздің қойылымдарымызды жақсы тамашалайды, жақсы шығармашылық жүздесулер өтеді, жақсы семинарларымыз өтеді деген ойдамын.